Акын болуды оңай деймісін, қарағым. Аузында жүру ол деген сыздаған барлық жараның. Бұл атақты ақын Төлеген Айбергеновтың өлең хақындағы толғанысы. Ақын азабы, ақын мұңы дейтін сергелдеңнің салмағы тағы бар. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі шығарылымда баянауылдық жас ақын Жоламан Айткеннің өлең өлкесіне бірге сапар шегеміз. Жоламан Төлеутайұлы Айткен 1996 жылы 18 наурызда Павлодар облысы Жұматшанин ауылында өмірге келген. Қарағандыда өткен Бұқар жырау, Қасым Аманжолов атындағы жыр мүшәйраларының бас жүлде иегері. Атырауда өткен Әбіш Кекілбаев атындағы, Баянауылдағы Сұлтанмахмұт Торайғыров, Қаныш Сәтбаев атындағы жыр додаларында да топ жарған талантты ақын. Үздік жас ақынға берілетін Жұмабек Тәшенов атындағы арнайы жүлденің иегері. Жыр тұмар жастар жинағына, Павлодарда жарық көрген Баян жыр, Ұлтымның құрсағы Алтын құт анасы кітаптарына өлеңдері енген. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ғасыр ауған жыр жинағының авторы. Сары аяз Сібірдің бір кешінен, рухы тұрған ұмтылып сүлдесінен, ақын жатты арбада қарт елген, арба шықты қалчақтың түрмесінен, боз даланы омбылап жайдақ кешкен, сандар қалып тарихтан айғақ көшкен, Баянауыл еліне жетем деумен Сәкен Сұңқар, тар жолда тайғақ кешкен, қанден иттер жоқ мұнда ашылыған, ерте туған асылыл ғасырынан, Торайғырдың мұнартқан бір тауында Бесімбі деген атпен жасырынған, іздегені Ілияс нағаш еді, сол бір шында ойнаған дала шері, Сәкен шыңы табиғат сыйғып берген заманында алмаған бағас еді, шың жұмбағын түсінбес жан баласы, сырын ұққан ақынның қанда қашы, таудан аққан бұлақтың суын ішті ол, жазылды мекен судан жан жарасы, мекен дейді бір сұңқар сол бір шыңда, сұңқар құстың қанаты болдырсын ба, Сәкен шыңы ақынның ғұмырындай сырты іші қайнаған мол тылсымға, ойын күлкі кеткенде той мазалап, сәттан сайсың құр өзің ой қашамақ, Баянтаудың бетке алып бір тасына мен де кеткім келеді бой тасалап, тасаласақ одан да тау болар, әр заманда ақынның жауы болар, Сәкен шыңы сұңқардың азген болсын, тыныштық тапқан жанға тау болар, бойы сұңғақ жыры бал сөзі бекем, Сәкен шыңы ақынның көзіне тен, мекендейді бір сұңқар сол бір шында, сол бір сұңқар Сәкеннің өзі мекен. Жоламан, жана сен оқыған Сәкен шыңы деген өлең бір тарихы терең, айтар оқиғасы бір дәйек пен дерекке негізделген өлең құсап ерекше әсер етті. Осы өлең өмірге қалай келді? Жалпы оның астарында тұнған сыр, мұң осыны өз аузынан естігім келеді. Иә, дұрыс айтасыз. Абай айтпақшы, мен жазбаймын өлеңді ермек үшін деп, немесе Мұқағали айтпақшы, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта дейді. Сол әрбір өлеңнің, әрбір жазылған өлеңнің өзіндік тарихы бар. Бұл өлеңнің жазылу тарихы енді айта кетсем, осы Сәкен шыңы деген шыңда осы Баянауыл жерінің әрбір тасына қызығып өстік бала кезден. Әрбір тасының өзіндік тарихы бар әр тасының. Осы Сәкен шыңы деп аталған тасты көп бала кезден көруші едік, бірақ бұның неге Сәкен шыңы деп аталғанына баса назар аудармаппыз. Содан осы шыңда қазақтың сұңқар ақыны Сәкен
Сейфуллин жасырынған деседі. Өзінің омбы түрмесінен қашып шығып, дүйсенбі деген бір кешік есіммен осы таста, осы жерде нағашысы Ілиястың қолына келіп, осы жерде аздап паналаған дейді. Осы шыңнан әсер алып, одан кейін Сәкен Сейфуллиннің «Тар жол тайғақ кешу» романын оқи келе, ол романның өзінде Кереку жерінде Байынаул еліне келу деген үлкен бөлімдер бар екен. Сол бөлімдерді оқып, репрессия құрбаны қандай осы жерге келгендегі азабын бәрін өң бойымнан өткізіп, осы өлен дүниеге келді. Мына көрініп тұрған шың дәл қазіргі Сәкен шыңы деп аталады ғой, иә? Яғни осыны кішкене күніңнен осындай тарихи тұнған, бір сырға тұнған жерде өсу және оны тұла бойыңа сіңіріп өсу де сен үшін бір ерекше бақыт деп ойлаймын. Яғни перзенттік парыз мен қарыздың алғашқы бір нышандарын осы өлеңмен айғақтаған боларсың. Енді шынында осы жердің әр тасының тарихын жазу осы елде тұрғандықтан біздің азаматтық борышымыз деп есептеймін. Бәз қалпында баян тау бұрынғыдай, құсқа салсаң, бұжақта шығын құмай, әқбет тауда асқақтық бар деседі, нәзіктік де бар шығар бұрымдыдай, жақындамай, сүйсінер жат шетінен, әқбет ару мүсіні нәқпекіген, ара-тұра жарысып желебеді ешкім сиіп, көрмеген әқбетінен, бойшандығын, баянның байқады аспан, тау аруға күнменен ай таласқан, сұлулықтың алдында алма кезек, тәулік бойы тағдырлар тайталасқан, тылсым аспан, теңеген тауды аруға, күш жетпеді көңілін аударуға, болар еді айға да қызуға, болар еді күнге де алдануға, мың бір тылсым бар екен шыңғат барда жұмбақ бұлақ, әқбетте жұмбақ талда үн қатқанда құстары күн шығады, тұншығады табиғат, күн батқанда бір күйінеді әқбет тау таңған алып, сол бір түннен құпия қалған анық, күн батқанда күнаға батқан шығар, әқбет таудың етегін қанға малып, күннің нұры шығады өбіп көктен, қыр баласы түндерін көріктеткен, ал кемпіртас әқбеттің әжесіеді, қыз күндерін сағынып шөп өткен, кемсен демес кемпіртас уайымынан, жаласы көп әқбеттің қайынынан, таудай бақ бар сыйлаған таң нұрынан, таудай мың бар жимаған айылынан, жақсаула жаман аула құрбылары тау ғұмырдың тағдырын жырғылады, тас боп қатқан сондағы пәк көңілі, жас боп аққан сондағы бір бұлағы әқбет тау, әқбет ару. Жоламан, Баянауылдың өз ұлысын. Сол сұлуда тылсым табиғаты бай өлкеде еркелеп, табиғаттың тылсымымен етене болып күн кешіп жатқан бақытты қаламгер деп есептеймін мен сені. Сондықтан туған жердің төсінде жүрген жас ақын Жоламан Айткен бүгінгі күні не жазып жүр, қандай жырлар жазып жүр деген сұрақ жолдағым келеді. Шынды Баянауылдың табиғатына қарап тамсынбау мүмкін емес. Осы жердің бақытты ақын деп атсыз ғой. Сырмен үндесе отырып, арманыма тұяқ бітіріп шаба жөнелетін осындай ғажайып жерде ақын болмау
күнә деп ойлаймын. Енді осы жердің самал желін жазсақ та, ағаштан тербеп түскен жапырағын жазсақ та, қына біткен тасын жазсақ та, біз жазатын дүние өте көп. Ол тосылмайды, тосылмақ та емес. Енді қазір сезімнің кешкеніне қарай, жанымның жазғанына, жүрегімнің жырлағанына қарай, әртүрлі тақырыптарда лирикалық болсын, азаматтық болсын, кейінгі кезде тарихи бағытта қалам тербеп жүрмін. Енді жастық шақ, жалындар шақ, жанар болсам дейміз. Жастықтың үні де бөлек, жастықтың алауы да ерекше қарқынды дейміз. Сол жастықтың жырлары қаншалықты қуатты? Енді бойда күш пен қуаттың бар секілді, әр жылда жазған өлеңдерімде лебі бөлек. Анау бала кездегі өлеңдерімді қарап отырсам, енді анау бәйгеге осыққан тайғылындай әр қайсысы бір сүрініп жатса да, бабы келіспей жатса да, сол қанат қақты жырларда бір аңғал бала көңіл, әлемге басқаша қарау, басқаша бағамдау байқалады. Ал студенттік шақта жазған жырларында жастықтың жалынды, шуақты, қуатты жырлары көрінеді деп ойлаймын. Енді сағыныштан, ұлы сезімдерден туған, жарқ еткен, сәуледен пайда болған өлеңдер ол қашанда қуатты деп ойлаймын. Енді жастық шақта сезімге толы өлеңдер жазып қалуға тырысамыз. Енді оның қуатын оқырман өз бағасы береді деп ойлаймын. Иә, енді әрбір қаламгердің өзінің әдебиеттегі сара жолы, өзінің соны соқпағы болатыны айқын. Енді сол өзінің дара қолтаңбаңды қалыптастырып, өзінің сәулелі жолыңды қалыптастыру үшін жалпы өзің секілді жас қаламгерлерге қандай ізденістер қажет деп ойлайсың? Әдебиет мен үшін ұлы ұғым. Ол өлеңнің анасы. Енді қалам ұстаған кезде қаузайтын тақырыбымды терең зерттеп алып, ең бірінші оны сананың сүзгісінен, жан жүрегімнен өткізіп, терең мән беруге тырысамын. Себебі бір өлең жазған кезде ізденбесе болмайды. Әсіресе тарихи дүниелер жазған кезде көп ізденісті қажет етеді. Ақынның ізденгені ол өлеңнің бетінде анық көрініп тұрады. Жалпы тез сүнетін от секілді емес, салмақты оқырманның жанына, жүрегіне жол таба алатын өлеңді оқыған кезде адам өзін тауып алатын өлеңдерді нағыз өлең деп есептеймін. Менің де ізденісім сол бағытта. Ақынның жаны тым сезімтал, сұңғыла, кейде өзгелер үшін жай ғана бір ұспадарлық, жай ғана бір немкетті дүние болып көрінетін дүниелер ақын атаулының жанын, жүрегін жаралап өтетіні бар. Бұл тұрғыдан келгенде өз жүрегіңді, өзіңнің жаныңның тазалығын қалай сақтайсың? Қоғамда қанша адам болса, сонша мінез құлық бар. Жанымызды жаралайтын жайттар өте көп. Ақын жаны жаны сұңғыла деп отырсыз ғой. Енді қай жерде болсын, кейбіреу ісімен болса, кейбіреу сөзімен жаралап отырады. Енді ақын үшін сөзден артық ауыр қару жоқ деп ойлаймын. Бір сөзге бола ауырып та қалып жататын кездер болады. Енді бұндай сәттерде бір елемеу арқылы жүрегімізді сақтап қалып сияқтымыз. Енді жүректі нұрландыратын кітап, жақсы ойлар арқылы үлгі тұтатын тұлғалардың өмір жолымен жақсы істер арқылы сақтаймын. Енді өмірде сан тарау жолдар бар. Және де біз ойлаған әділеттілік ар ұғымы деген дүниеге де қатысты кереғар тұстар көп. Осы тұрғыдан келгенде өзің әділетсіздікті көрсең, онымен қалай күресесің? Енді әділетсіздік деген бүкіл заманның кеселі деп есептесек болады. Енді әділетсіздікті өз басым көп көрдім. Енді өмірде болсын, өлеңде болсын. Әділетсіздік болып жатқанда елемей қарамай өту ол сол әділетсіздікті қолдау болып, әділетсіздік жасағанмен тең деп
септесек болады. Енді әділетсіздік көрсек, қыр қарамай шамамыздың келгенше әділдіктің ақ туын желбіретуге тырысамыз. Үн қатып қалуға. Үн қатып қалуға. Жаңа өзің айтып жатсың, әділетсіздіктің сан алуан түрін өзімде көрдім. Мысалға өлеңде жүрген сәттерде, иә, қандай да бір сан қилы көзқарастар болады. Сондай сәттерде өзіңді қалай арашалап аласың әлгіндей дүниелерден? Енді жаңағындай дүние ғой. Енді бұндай әділетсіздікті көрсең, кейбір жаңағы өлеңде болса, ол бір әдеби байқаулар қатысқан кезде қосқан атың, қосқан тұлпарың мәреге жетпей қалып жатады. Сондайда енді көріп тұрып, біліп тұрып, іштей сезіп тұрып, бірақ жаңағындай дүние орын алған кезде іштей тынып соған. Дегенмен бар түптің түбінде әділеттің ақ туы уақыт дейтін сарапшының жеңіп шығатынына сенесің ғой? Сенемін. Әділдік қашанда жеңіп шығады? Уақыттың ұлы еншісінде. Иә, ол уақыттың еншісінде. Енді біз сізбен біз қолымызға қалам алып, оқшауланып, өлең жазып, өз жанымыздың мүнін ақпараққа түсіргенмен қоғамда болып жатқан қандай да бір дүниелер ден тыс қала алмаймыз. Осы сенің жаныңды қоғамда болып жатқан қандай келеңсіздіктер немесе қандай мәселелер көбірек мазалайды? Қоғамның бір бөлшегі ретінде айналамызда болып жатқан дүниелер бейжай қалдырмайды. Әсіресе мынау ізгілік деген дүние жоғалып бара жатқаны қатты қынжылтады. Ізгі адам ол жақсылық жасауға тырысып, жамандықтан аулақ болады қашанда. Енді мынау қоғамда қатыгездік пен агрессия күшейген сәтте осы ізгілікке ұмтылған ізгі жандар қоғамды сақтап қалады. Енді әлеуметтік желіде қарап отырсаңыз да, бір жаңалықтарда бір қатыгездік орын алған жайттарды көзіміз шалып қалады. Сондай сәтте ізгі жандар ізгілікке ұмтылу арқылы ғана біз сондай ізгі қоғам қалыптастырамыз деп ойлаймын. Кез келген ақын әдебиетке үлес қосу үшін оның ақындық күй талғайды деп жатамыз. Жанның толқынысы, оның бойындағы аласапыран шабыттың бір шарпуы дейміз. Осының барлығына бір ақынның үйіндегі жан жағындағы бір қолдау, рухани демеу және де жанына сая болу дейтін бір қолдаулар шын мәнінде қажет. Осы тұрғыда біз сенің жарыңды көрдік осы түсірілім барысында. Жалпы шын мәнінде ақынға жар болатындай, оның шабытына дем беретіндей, ертеңіне еңселі болуына бір үлес қосатындай мөлдір тазалықты байқадық. Енді осы аяулы музаң жайлы бір ауыз айтып өтсең. Мен өзім әзілдеп айтамын ғой, осы жаңағы музамды кездестіргенге дейінгі бүкіл лирикалық өлеңдерімді саған арнадым деп. Енді шынында мықты азаматтың артында жақсы жар тұрады дейді ғой. Жанымның тыныштығын табатын мекенде шығармашылығымның ары қарай шарықтауына ол кісінің де үлесі зор. Ең бір мықты адамдардың әйелден болған ажалы дейді. Біз ойлаймыз, сенің отбасындағы, сенің шаңырағыңдағы, сенің өлең әлеміңдегі шамшырақ әрқашан маздай береді деп. Өйткені өзің айтқандай, жаныңның жартысын тауып сонымен бір жап жарық ғұмыр кешу, ол көп ақынға бұйырмаған бақыт. Ендеше сол әдебиеттегі екеуің қоса ұстаған деп айтайын, жалау биікте қашанда желбірей берсін. Өміршең болсын барлық бүгінгі құндылықтар. Рахмет. Әлемде жоқ қой мінсіз адамың, дәлелді деме текке кеп, мен саған сосын гүлсіз барамын, үнсіз қаларсың өкпелеп, солып қалады гүлде арада, мәңгілік нені сағындық, күншілдер көрер күнге қарама, айға қарада, жанымдық менің, ұққың келсегер, өзгелер анық ұқпасы, биікке бірге шыққың келсегер, жүректің міне тұтқасы, биікке шықсақ, тек сенің арқаң, құлап та қалар кезіміз, өмір
Сүргенге жеп жеңіл қалқам, қиындататын өзіміз, тағдырды адам, сүрген бе жазып, басқа жол шырша біздеме, аруды сүйдім, гүлден де нәзік, солмайтын қыста, күзде де сөйлеп оп кіріп, күйтінгі шақта, жанымда гүлдей, жайнашы, кіршіксіз, таза, кейпіңді сақта, махаббатымның айнасы. Қадірлі көрермен, бізде дәл қазір шынайы айдары. Бұл айдарда біз өзіміздің кейіпкеріміздің өмірдегі шынайы бет бейнесін, өмірлік ұстаным қағидасын бірге анықтайтын боламыз. Кейде адамды тану үшін шынайы 5-6 ғана сауалдың өзі жеткілікті болатын сәттер бар. Ендеше Жоламан, сен өзіңді қаншалықты шынайымын деп есептейсің өмірде? Енді шынайы деп, енді өзімді шынайы деп есептеймін енді. Жасандылықтан адасың? Жасандылықтан адамыз. Өмірде өтірік айтқан сәттерің болды ма? Кей сәттерде өтірік айтуға да тура келетін сәттер болады. Бар енді ондаймыз. Егер де сені иесіз бір айдалада жатқан аралға алып кететін болса, өзімен бірге не алып кететін едім? Өзімен бірге қалам, қағаз, ұялы телефон. Егер де саған есепсіз, қисапсыз мол қаражат бітсе, не істер едің? Ең алғашқы жасайтын дүние? Енді өте қиын сұрақ екен. Енді ондай бітсе, руханиятқа жұмсар едім. Адамның бойында өзгермейтін мінез деген болады кейде. Ол тек пен қанмен келеді деп жатады. Сенің бойында сол дүние не өзгермейтін? Өзгермейтін ол менің сабырлығым, осы қарапайымдылығым. Жиі ғашық боласың ба өмірде? Жиі ғашық боламын. Ақындардың музасы деген ұғым бар. Сен үшін муза ұғымы ол не? Немесе кім? Муза ұғымы өте, мен үшін өте кең. Ол тау болу мүмкін, ол табиғат болу мүмкін, ол белгілі бір адам болу мүмкін. Бүгін сенің түсірілім барысында үйіндегі кішкентай балапаныңды көрдік. Балапаның едіге өскенде кім болғанын қалар едің? Өскенде ұлтының ұлы болғанын қалаймын. Мемлекетшілдік деген ұғымды әркім әрқалай түсінеді. Сен үшін мемлекетшілдік ұғымы? Меніңше мемлекетшілдік деген ол елінді сүйу, жерінді сүйу. Сен кешіре алмайтын әрекет? Немқұрайлық деп ойлаймын. Немқұрайлық. Адамдардан нені күтесің? Адамдардан өзім не ұсынам, сондай қарым қатынасты күтемін. Өзіңнің болашағыңды қалай елестетесің? Сүйікті жандардың ортасында сүйікті ісіммен айналысатын қаламгер ретінде елестетемін. Тамаша, мен де сенің болашағыңды қазақтың әдебиетіне ұшан теңіз үлес қосатын қаламы қуатты қаламгер ретінде елестетемін. Шын мәнінде шынайы сәттерде шынайы дүниелер тудыра бер. Жақсы қаламгер болу үшін жақсы дүние жазу керек. Менің әдебиеттегі миссиям жақсы дүние жаза отырып, оқырманды жақсылыққа, ізгілікке шақыру. Егер де менің бір өлеңімді оқи отыра, бір адам болсын жақсылыққа қарай бет бұрса, онда менің әдебиеттегі миссиямның орындалғаны. Баянға бардым, торайғыр бардым, ғажаптығына сүйсіндім жолайқырлардың. Торайғыр барсам айналам, ақынның жолы, ақынның жолы, куәсі талай сырлардың. Баянға барсам, ойларға саламын тұзап, асқақтығымнан білмеймін, барамын ұзап. Өрліктің айқын айнадан бейнесін көріп, түнеріп тұрған тауларға қарадым ұзақ. Бабамның белгілі әріден, ғын болатыны, баламның белгісіз әлі кім болатыны. Қараңғылықтың көгіне Сұлтан Махмұттай өрмелеп шығып көгіне күн болам түбі. Қадірлі көрермен, біздер бүгінгі хабарда тау тасы тұнған тарих Баянауылдың көркем табиғаты мен туған өлкесін жан тәнімен сүйген талантты жас ақын Жоламан Айткеннің өлең өлкесіне бірге сапар шектік. Осынау ойлы да сырға толы әлемде келесіде жүздескенше.